Армағайын жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз қыз тәрбиесіне байланысты болады. Бізге хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз әдеттегідей өзгерген жоқ, 4017-57, ал қала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студияның қонақтарымен таныс болыңыздар. Алматы облысының жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған үміт күндізгі болу орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесінің директоры Әлия Секерғалиқызы және журналист, блогер Шынаргүл Оңашбай. Уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Енді тақырып жалпы қыз баланың тәрбиесіне байланысты болады, я. Қазақ қашанда қызын аялап, я, төрге отырғызған, бетін еш нәрседен қақпаған, я. Сол кездегі, Әлия ханым, айтыңызшы, сіздердің кездеріңіздегі қыз баланың тәрбиесі қандай болған? Жалпы, бүгінгі қыз баланың тәрбиесімен салыстыруға бола ма? Сол екеуінің айырмашылығы жөнінде айта өтсеңіз. Сәлематсіздер ма, құрметті телекөрермендер. Енді біздің кезімізде деп айтамыз, біздің тәрбие мүлдем басқаша болды. Кеңестер одағы кезіндегі тәрбие, бізде тәрбие ережемен жүрген сияқты. Мектепке барамыз, мектеп формасы, сабақтан тыс уақытта келеміз, бәріміз бірдей киінеміз. Былай қарасаңыз, бәріміз бірге жүріп, бір үйдің баласындай болып, ұйымшылдыққа, мынау ауыз бірлікке, сондай бір ынтымақтастықпен жүріп өскен балаларымыз біздер. Енді қазіргі кезбенен салыстыруға әрине келмейді. Қазіргі заман жақсы заман. Қазір біз өркен деген мемлекет біз. Қазір барлық мүмкіндік бар жастарға. Оқимын десе, білім аламын десе, әрқашанда жастарға жол ашық. Өзінің ынтасына байланысты, олардың талабына байланысты. Жұмыс жасайым десе де, жұмыс істеуге де мүмкіндіктер бар. Өте көп. Тәрбиелейтін сіздерді? Бізді... Сіз өзіңіздің жаңа қыздарыңызды қалай тәрбиеледіңіз? Енді менің анам ұстаз болды. Анам мектепте де ұстаз, үйде де ұстаз сияқты болып тәрбиеледі бізді. Демек, қаталдау болды. Қаталдау болды. Әрине, принциптер болды. Ал енді мен өз балаларымды олай тәрбиелеуге әрине келмейді. Балаларды анам айтушы еді, балаларды еркін ұста, балаларды бетінен қақпа. Қатал болмау керек деп айтатұғын. Және жекіме, намысына тиетін сөздер айтпа деп, сондай бір еркін өсір балаларды. Сол кезде ол ертең ортаға өз бетімен ортаға шыққанда, өзінің жолын табалатындай болады деп мамам ылғи айтып отыратын анам. Мен де балаларды солай өсірдім, бетіне қаққан жоқпын, екі қыз. Екі қызды да олардың ойын тыңдаймын. Сырласа білем. Сырласа білем, және олардың көзқарастарында кейде мойындаймын. Міне осылай бізде қазіргі кездегі тәрбие мүлдем басқаша деп мен есептеймін. Бірақ ортақ бір нәрсе бар, ол мына қыз баланы, қыздың тәрбиесі ұлтты тәрбиелеу дейді ғой. Сондықтан осы біздің заманымызда қыздар тәрбиесімен, қазіргі заман тәрбиесінің бір ортақ нәрсесі болу керек сияқты. Ол барды, ол мына қыз баланы отан сүйгіштікке, мына отбасына деген жауапкершілікке, инабаттылыққа, әсемдікке тәрбиелеу. Мұның барлығы сол ортақ тәрбие деп ойлаймын, қазіргі кезбен сол кездегі деді. Сол кезде де біз солай тәрбиелеген. Инабаттылыққа, адамгершілікке. Отан сүйгіштікке ол кездеде біз солай тәрбиелеген. Енді рахмет Әлия ханым, Шынаргүл ханымнан сұрайықшы. Жалпы қазіргі қоғамда, қазіргі қыз баланы тәрбиелеуде сол бұрынғы кездегі жаңағы, енді қыз бала қанша дегенмен нәзік, иә, оны қатал ұстауға келмейтін сияқты. Сол кездегі бір жаңағы тәрбие бар ма қазіргі кезде? Жоқ әлде мүлдем жаңағы басқа жаққа бұрылып кетті ме? Қалай ойлайсыз? Жаңа Әлия ханым жақсы айтып кетті ғой, біздің заманымызда, ол кісінің заманында жаңағы қоғам, ол кісілердің қоғамы бөлек болды. Біз қазір тәуелсіз елде, зайырлы қоғамда, демократиялы деген қоғамда өмір сүреміз. Шын мәнінде қазіргі балалар мүлде бөлек, және тіпті
бір тәрбиеге алып, бес балаңыз болса, бәріне бір тәрбиені беру. Нете алмайсың, өткіз алмайсың оны. Яғни бәрін бір тәрбие, әр кімге әр түрлі қадам жасауын керек, әр түрлі жаңын қарым-қатынас болу керек. Сондықтан ол қоғамға да байланысты, ол баланың мінез қылқына да байланысты. Ал жалпы қызды қалай тәрбиелеу керек дегенде, мені мысалы... Өзіңізде екі қызыңыз бар. Иә, екі қызым бар. Мен мысалы үш қыз, өзім үш ағайынды, үш қыз және үш ұлдың арасында өстім да, біз өзіміз алты ағайында біз. Сонда шешемнің маған берген тәрбиесін айтқым келіп отыр да, біздің кезімізде қазақта қалай қызды тәрбиелейді, солай бізді тәрбиеледі шешеміз. Кесте тіктірді, жаңағы, мен бір 10 жасымда үлкен тегенеге, кәдімгідей ұн илей алатын, сондай байлығында шаруа қор үйдегі әйел. Үйдегі жаңағы нені сол кезде үйрендім да, яғни 10 жасымда уже ұн илеп үйрендім. Қазір қалай ойлайсыз, 10 жастағы балаға үйретем екен қазір көбісі, мен ойламаймын. Қазіргі балалардың, біз өзімізде баланы солай тәрбиелеп жатырмыз, балаларды көп уақытын көп босатпаймыз, жаңағы оны ана үйірмеге де, мына үйірмеге де сүйрейміз. Бұл енді заманның талабы былай алғанда. Өйткені қазір өзіңді табуым керек. Тұлғалық даму деген жалпы әйел адам бұрын құндылық басқа болғаннан кейін ондай тақырыптар қозғалмайтын. Ал жалпы қазір әйел адамның жаңа күйеуге шыққаннан кейін әйел адамда мәселелер болады. Күйеуімен, ата-енемен деген сияқты. Сонда Шынаргүл ханым, қазір қыз баланың тәрбиесіне қатысты жаңа құндылықтар өзгерді ме? Әрине, өзгерді. Өзгерді. Мысалға келтіріп өтсеңіз. Мысалы, шаруада да, және қазір мысалы кесе тігіп отырмайды ғой. Бұрын кесе тігу, жаңағы ауылдағы тірлікті білу, сиыр сауу өте маңызды болса, қазір ол маңызы жоқ оның. Сиыр сауу білмесе де... Істетпей қоямыз, е, қыздарға? Жоқ, енді ол келін бару керек, сиыр саудыру, істетпей қоямыз деген не жоқ. Бірақ жалпы сіздің тұрмыс салтыңыз қандай, отбасында бала қалай өсті, солай болады да ол. Сіз қалада тұрып, осы сиыр сауы білмейді ертең қай жерге, ондай жерге барып күйеуге тисе деген сияқты ой болмау керек ол. Қайындай ортада өсті, сондай ортаға барады деп ойлаймын. Шынаргүл ханым, енді бұрынғы кезде жаңағы өзімізде білеміз, иә, ата-апаларымызда 10 бала, 14 жаңағы құрсақ көтерген апа әжелеріміз бар, иә. Ол кісілер жеке-жеке жаңағы балаларға сіз айтқандай қадам жасады ма сол балаларға? Мысалы, біреуіне бір нәрсе ұнамайды, біреуіне бір нәрсе ұнамайды деген сияқты. Жоқ әлде бәріне ортақ бірдей тәрбие берді ме? Бұны айтқандағы нем, ойым, жаңа біреуіне жекіп айта салу немесе жаңдай бір өзінің табиғи жаңағы ұрсыз методтары болады кейбір ананыңша, сен қазір таяқ жеуге жақын қалдың деген сияқты, бірақ ол ұрмауы мүмкін ол ана, бірақ таяқ жеуге жақын қалдың деген сөзі болды. Біздің шешелеріміз болды, сол сөзде тоқтайды. Бір балаға ол бұл сөз өтуі мүмкін, екінші балаға ол өтпеуі мүмкін. Өйткені менің екі қызымда көремін мысалы соны. Үлкені мүлде бір айтсаң тыңдайды, екінші қыз олай тыңдамайды. Оған тек алдап, алдап, сен жақсысың, сен күштісің деп қана өзің дегенін жасатасың. Енді Әлия ханым айтыңызшы, жалпы жаңада Шынаргүл ханымға айта өттім ғой, иә, сұрақтарды. Жаңағы жеке-жеке балаға көңіл бөлінді ме сол кезде? Жоқ, олай емес. Жоқ әлде бір тәрбие болды? Бір тәрбие болды, бірақ ол кезде әр баланы сол өзінің жасымен тәрбиелейтін ұйымдар болды. Мысалы, Октябрят ұйымы дейді, Пионер болды, Комсомол болды. Міне, осындай ұйымдар көп болды. Ол да баланы тәрбиелейтін ұйымдар болды. Ал жалпы, мен енді өзім білемін, өзіммен бірге оқыған сыныптастарым бар. Көп балалы отбасынан шыққандар бізде көп болды. Жалпы ауылда көп қой, көп балалы отбасылар. Бірақ олардың тәрбиесінің бәрі, мен ойлаймын, бір тәрбие. Бірақ ол бірдәрі... Оға да қызға да бөлінбейді. Иә, бөлінбейді. Жаңаға кім айтқандай, Шынаргүл айтқандай, үйдің шаруасына үйрету, сабағын оқыту, білімін жетілдіру деген сияқты. Сонан кейін ары қарай қыздың қол өнері болма, өзінің ыңғайына қарай сөйтіп бір тәрбиені комплекс деп айтамыз ғой, комплексіне бір тәрбие. Тәрбие берді деп мен өзім. Одан кейін Әлия ханым, мысалы, өзіміздің ата-анамыз айтып отыратын жаңағы бір жаңағы
баладан кейін келесі балаларды жаңағы үйдің тұңғыш баласы біріне бірі қарайды. Одан ата-ананың жаңағы уақыты жоқ жұмыспен, шаруамен кетеді. Сол бірін-бірі бірі тәрбиелейді деп айтып жататын. Бірін-бірі өсіреді. Бірін-біріне қарайды. Бірін-біріне көмектеседі, сабағына көмектеседі, тамағын үлкен қыздар болса тамақтарын жасайды. Міне осылай бірін-бірі тәрбиелеп өсірген балалар. Бірақ енді ол тәрбиеден ол балалар жаман болған жоқ. Көп балалы отбасы болса да өте жақсы тәрбиелеп шыққан балалар өте көп бізде. Шынар Гүлханым, сіз қалай ойлайсыз? Әрине, бұл өзі сол табиғаттың заңдылығы ғой. Бір бала бір балаға қарап өседі. Менің мысалы қазір үлкен қызым 7 жаста болатын болса, оның білетін бүкіл тақпағын ана тілі келмесе де 3 жастағы қызым жаттап алған. Абайдың тақпақтарын білетін болса, ол да білет, бірақ түсініксіз айтады. Сосын біз қалжыңдаймыз жаңағы аудармасын әпкесі айтып береді деп. Солай ол тәрбие ғой былай алғанда. Мен екінші балаға отырғызып жаттатып отыруға уже мен қазір уақытым болмауы мүмкін. А ол кезде болды, бірақ балам болған кезде Жібекке тақпақты да ертегінде жиі айтатынын да қидым. Демек, қазір сіздің үлкен қызыңыз одан кейінгі жаңа сіңлісі. Тәрбиелеп атыр демейін, бірақ үлгі арқылы ол мен берген тәрбие ол оған жұғады. Сонда енді жеке дара екінші балаға қатты сөйтіп көңіл бөлуге уақытым болмағаннан кейін ол бір бала қалай тәрбиеленді, екінші бала міндетті түрде жұқтырып соны үлгі етеді екен. Ол қалыпты нәрсе. Енді қараңыздаршы, қазіргі жалпы қыз баланың тәрбиесіне, жалпы баланың тәрбиесін ата-аналар көбінесе мектепке, университетке жүктеп қойған сияқты ма? Қалай ойлайсыздар? Немесе қосымша үйірмелерге, өздеріңіз айтып отырсыздар, баланы ана да үйірмеге сүйрейміз, мынаған да сүйрейміз, сол жақтан жаңағыдай тәрбие алсын, сол жақтан олар бүкіл өзіне керекті затты алсын. Ал ата-ананың уақыты жоқ, жұмыста, күнделікті таңнан кешке дейін жұмыста, ал бала қалай тәрбиеленіп жатыр десе, мектеп тәрбиелеп жатыр, университет тәрбиелеп жатыр. Осы қаншалықты дұрыс? Қалай ойлайсыздар? Мен оған келіспеймін. Жалпы бар ата-аналар мектепке балаларды жібереді. Бір жаман жағы байқалып қалса баланың сол мектепке қарай. Мектептен көреді. Мектептен көреді. Мұғалімдерден көреді мысалы. Ол дұрыс емес, мен ойлаймын. Әрбір баланың тәрбиесі, олардың ертеңгі болашақтағы өмірі ата-анаға тікелей байланысты болады. Және сол ата-ана жауапты деп мен өзім ойлаймын солай. Әрине, жаңағы баланы бірден қоғамдық мекемелерге жаңағындай жіберіп қою. Менің түсінігімде бұл просто дамыту, білімін толықтыру, дүниетаным көкжиегін кеңейту үшін беру керек. Қазір заманда тіптен білімнің деңгейі, сіз екінші сыныптың бағдарламасын көріңіз, қандай логикалық дәрежеге, қандай бір энциклопедиялық білімді алуға. Әуелі үлкендерде түсінбей жатады. Иә, сондай үлкен талапта, сондай кезде сен оны жан жақты дамытпасаң, мысалы мен қызымды фортепианоға беремін, не үшін оны музыкант қылу ойым жоқ. Просто ана математикалық есепке нашарлауда, ана фортепианоны екі қолмен саусақпен ойнайтындықтан, ол мидың әдетте адамның миы бір жағы ғана жұмыс істейді екенде, ал саусақпен көп... Сол жағын дамыту үшін сіз? Сол жағын дамыту үшін, көмектесі үшін бұл. Жаңа есепке көмектесі үшін фортепианоға барады, ана нелері сымбаты дұрыс болу үшін биге барады деген сияқты, сол толық тұру. Әйтпесе баланың тәрбиесіне толық атаны жауапты. Дұрыс айтып отырсыздар, олай болса, дәл қазір кезекті бейне сюжетке берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Қазақ қыз баланың тәрбиесіне ерекше көңіл бөлген, қызды қонақ санап, бетінен қақпаған, еркелетіп, инабатты, ибалы, арнамысын алдыңғы орынға қоятын ару етіп өсірген, шашында шашпауы бар жан сұлулығы мен тән сұлулығы тең қазақ қызының басты тәрбиешісі ана болған. Киіміне, жүріс-тұрысына қай ортада болсын, өзін-өзі қалай ұстау керектігіне баса назар аударған. Бүгінгі қыз ертеңгі бір әулеттің түтінін түтетіп, өмірге ұрпаға келетін, ақ жаулықты анасы деп есептеген. Ал аналар елдің тәрбиешісі, ұлттың бел омыртқасы, берекенің белгісі. Осыны терең ойлап, алыстан зерделеген бабаларымыз.
қызға 40 үйден тыю деген, сөйтіп, қыздың тәлім-тәрбиесіне өзгеше мән беріп, салмақты міндет жүктеген. Өкінішке қарай, қазір балаларының материалдық жағдайын ғана жасап беруді алдыңғы орынға қойып, бала тәрбиесін осынан шығарып алған ата-аналар бар. Ақпараттың дамыған заманында ұялы телефоннан қолы босамайтын жастар ғаламтордан теріс тәрбие алмасына кім кепіл? Ардақта ғайын, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біз бүгін қыз тәрбиесі жөнінде әңгіме өрбітіп отырмыз. Бізге хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 4017-57, қала коды 872-82-ген естеріңізге саламын. Біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Енді жалпы қыз тәрбиесін айттық, я бұрынғы жаңағы кезде қалай болған. Енді жаңағы сюжеттен көргендей, қазір жаңағы ақпараттың дамыған заманында, я расымен де осы жаңағы қыз тәрбиесіне, я жалпы бала тәрбиесіне интернет қосылды. Осы жөнінде айтсақ, бұл қаншалықты жаңағы қыз баламыз болсын, жалпы ер бала болсын, осы ұялы телефоннан не көріп, қандай тәрбие алып жатыр? Осыған әрине, онда бір тәрбие бар деп айтпаймын, бірақ дәл мектеп жасындағы балаға беретін ештеңке жоқ ол жерде. Тек ол өзінің білімін нетіп, Google-ды ақтарып, мысалы, YouTube-ты қарап жасайтын болса, әрине, ол жерде білім бар. Бірақ жасарын бәрі олай жасамайды. Мен көретін, мен білетін балалардың бәрі көз алдында жаңағы ойын ойнап жатады. Бұл жердегі қорқынышты нәрселер көріп жатады. Ол өте зиян нәрсе. Мен үнемі балаларды телефон ұстаған кезде алып алуға тырысам. Көрсетпейсіз телефон. Фобия менде телефон десе. Қорқасыз. Қорқам, иә. Шынаргүл ханым, сенімсіз нәрсе. Yeah, сөзіңіз аузыңызда, дәл қазір біз телефон қабылдап алайық, одан кейін жалғастырамыз. Қайырлы күн. Алло. Саламатсыз ба? Біз сізді тыңдап отырмыз. Алло, қайырлы кеш. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз сізді. Жадырап отам, мына оң жағында, өзің жағында отырған оң жағында кісінің атын Әлия деді ме? Мен кеш қосылып қалдым. Иә, yeah, Әлия Секерғалиқызы. Сол кісіге мың да бір рахмет, жаңағы айтып отырған әңгімесін бәріне мен қосыламын. Мынау біздің кездегі өмір сүргендегі жаңағы жас кезіміздегі қалай жүріп қалай тұрмыздың бәрі осы кісілерде өткен екен. Ол кезде жаңағы дұрыс айтып отыр, октябрят дейді, пионер дейді, комсомол дейді. Содан кейін анау қыздар жиналысы деген болады, старста деген болған. Сол балалардың өздері старстаға бағынатын. Қыздар жиналысына кішкене бір тәртіпсіздік бір нелерін көретін болса, мұғалімдер ортаға салып жаңағындай тәртіпке салатын. Содан кейін анау мұғалім ұлдар шапкасын алып, педагогтарға жаңағындай сәлем беріп, алыстан қашып жүретінбіз. Көріп қоймасын, анау оқымасақ ертеңгі сабақ сұрайды дегендей. Қыздардың тәрбиесі өте мықты болды. Біз мынау әке мен шешеге, мұғалімге жауапқа болмайды. Бұл демократия, демократия деп, демократияны сылтауратып, осымен жайылып кеткен нәрсе деп ойлап отырмын. Бұл осы бұрынғы тәртіпті жаңа аталардың, әжейлердің, нелердің бәрін қайтатын әкелу керек мектепке. Қазір оны мынандай бетпен бара беретін болса, білмеймін ұрпақтарымызды қайда баратын. Бүгін Әлия ханымға қоятын сұрағым, мына мектептерден осынау ұйымдарды жаңағындай старста дейма, қыздар жиналысының жаңағы мұғалімдердің несін бәрін ұйымдастыруға болар ма екен? Соны жасаса қалай болады? Назарларыңызға рахмет. Раушан апа, сізге бір сауал қойсам. Жалпы өзіңіз қыз тәрбиесіне келгенде қандай бір өзіңіздің бір ұстанымдарыңыз бар ма? Мен қыздарыма, ұлдарыма өте қатал қарадым. Ол өте қатал қарағаннан ол неғымайды адамның, ұлдың да қыздың өзінің санасына байланысты. Керемет қып, қатал қып, қатал қып тәрбиелеп атқан адамдарды көріп атырмыз. Жаңағындай керемет қып, бұлай да тәрбиелеп атқан. Ол ортасына да байланысты. Үйде керемет болғанмен сыртта оның не жасап жүргенін білмейсіз. Бірақ мені қатал болғанда керемет әкбір бұрышқа тұрыс қойып тәрбиелеген емеспін. Айтатын сөзімді айтып, мен бірақ рет сөйлеймін. Қайталап, әлгі басын мұжып, анау мынау деген әңгімені айтпаймын. Ұлым да, қыздарым да, Құдайға шүкір, бәрі тәрбиелі, мына кісілердің балаларындай болса екен деген жаңағындай. Оған біз жаңағындай ненетпейміз. Содан кейін мектепте мынау, мысалы бұзықтық жасап, бірін мұғалімдер шақыратын болса,
Мен анау қазіргі ата-аналар сияқты шапылдесіп, мұғалімдермен ұрсыспайтын. Мен барамда екінші жағды мен де ұрсып, мұғалімге көмек беріп тұратын. Солай тәрбиелеу керек. Оның жақсаттан былай жасайды, үйге өнеген қайтадан соң мұғалімдерге жалынады ғой бәрібір. Қай нәрсе болмасын. Рахмет, Раушан апа. Алғыс білдіремін сізге хабарласқаныңызға. Рахмет, рахмет. Жалпы енді мұғалім деп айтып жатыр, бірақ дәл қазір біз қыз баланың отбасындағы жаңағы ата-анасының берген тәрбиесі жөнінде айтып жатырмыз. Енді жаңа айттық қой, интернет, иә, интернет тәрбиелеп жатыр қыз баланы деп. Осы жөнінде сіздің ойыңыз қандай? Енді біз енді өте үлкен ақпараттық жүйеге кіріп кеттік қой. Бұл дүние жүзінде осындай. Иә, енді одан біз құтыла алмаймыз енді. Оны одан құтылып біз осы балаларға сотовый жаңағы ұялы телефонды бермей қойғанның өзінде біз оны тыйым сала алмаймыз, әрі оны біз шеше алмаймыз. Сол үшін мен ойлаймын, ата-ана қадағалап отыру керек баланы. Ата-ана қадағалау керек. Сонан кейін мына жаңа айтып жатыр ғой, жаңа Раушан ханым да айтты ғой, ол кезде біз тәрбиеленген кезде ата мен әже көп болды. Өйткені бәрі бір үйде тұратұғын. Сол кезде мына ата мен әже тәрбиелеген балалар мүлдем басқаша шығады. Сондықтан қазіргі мына мектепте ата-аналар, ата-әжелер ұйымдары, сонан кейін мына балаларды қазір тартып жатқан ұлан үй ұжымдары шығып жатыр қазір. Сонан кейін мектеп өзін өзінің басқару органдары бар, президенті бар мектептің. Сондай көп структурадан тұратын, жаңа құрылымнан тұратын өте көп ұйымдар қазір шығып жатыр. Ол өте жақсы нәрсе. Мектепте қазір сондай ұйымдар бар. Ал енді интернетке келетін болсақ, интернет әрине біз өзімізде үйреніп алдық. Бір жағынан қарасаңыз, ертеңгісін келе салып, тұра салып, жаңалықтарға шық қосамыз, жаңалықтарды тыңдап аламыз, бірінші көріп аламыз деген сияқты. Енді ол ақпараттардың барлығы бізге пайдасын келтіреді деп айта алмаймын. И балаларға да солай. Оның үстіне ол балалар көп ақпарат алғанменен оны ол өзінің өмірінде қолдан үлгермейді. Алия ханым, енді жаңағы айтып жатсыздар ғой, мектепте осындай ұйымдар, иә, ата-әжелердің жаңағы ата-аналардың деп. Бірақ бәрібір де мектепте жүрген бала бәрібір де үйде көрген тәрбиемен жүреді ғой. Міндетті түрде баланың жаңағы сана-сезімі, оның тәрбиелі болып қалыптасуы үйден, тәрбие талбесіктен жалпы айтады ғой, мына отан отбасынан басталады дейді. Отан жаңа отбасы шағын мемлекет дейді. Яғни ол шағын мемлекет болғаннан кейін оның жауапкершілігі өте жоғары. Осыны ұмытпауымыз керек. Сонан кейін жалпы қазақта мына тәрбиеге байланысты, мына адамның туғанына байланысты адамда тек деген болады. Қазір ген деп жатырмыз ғой, гендерлік деп. Міне соған да байланысты. Адамның өзінің шыққан әкесі мен шешесінің тегіне байланысты да балалардың әртүрлі болатынында содан да байланысты ма деп ойлаймын. Бала күнде білінбейді. Бала күнде көп баланың ішінде жүрген сияқты болады, бірақ өсе келе сол ата-ананың генінің көрінетін сияқты маған өзі солай болып тұрады. Шынаргүл ханымнан сұрайықшы. Шынаргүл ханым, жалпы жаңағы ұйымдар ашсақ, иә, деп айтып жатырмыз, иә. Бірақ сіз балаларыңызға қалай тәрбие бересіз? Жалпы еркіндік бересіз бе балаларыңызға, жоқ әлде жаңағыдай қатал етіп тәрбиелеу керек пе? Сол жөнінде айтып өтсеңіз. Өзім үйде ма? Мен жалпы қатал анамын. Кәдімгі жан шығарып ұрсып, соғып талуым мүмкін алатыным бар, оны жасырмаймын. Кейде, иә. Бірақ мына нәрсенің маңызды ұстанам, баланы қазақылыққа, дәстүрге қарай бейімдеп, сосын көкірегін мына жырдастан, ертегі, мен балаларымның бәрін сол кішкентайынан тақпақ жаттатқызып, жаңылтпаш жаттатқызып өсіріп жатқаннан кейін білмеймін, олар сондай қазақы өсіп келатыр деп айта аламын. Сосын осы нәрсе көкірегіне бір білімнің нәрін себу деген сөз, кішкентай 2-3 жасынан баланың тілі енді шыққан кезде, ол деген сөз мықты фундамент баланың тәрбиесіне, қыз болсын, ұл болсын. Сосын қызды тәрбиелеуде жаңағы айтып жатыр сюжетте де, қызды 40 үйден тыю, қала берді 40 күннен тыю дейді. Бұл деген сөз, тыю деген сөз, қала берді тіпті жаңағы 40 күннен де бір үлгі, бір ой тыю деген сөз ғой бұл жерде айтып тұрған. Сондықтан қыз балаға әр нәрседен, әрбір сәттен жаңағы ой тиіп, байыппен, байсалды жүруге
бағытта отыру керек атана. Шынаргүл ханым, рахмет, өте жақсы айттыңыз. Дәл қазір біз хабарымызды қызды қырық үйден түйу демекші, осы жөніне жаңаға ауысатын боламыз. Ал дәл қазір жарнама, біздің экраннан алыстамаңыздар. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфаркттан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Ардақ ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі сұралғының тақырыбы қыз баланың тәрбиесіне арналып отыр. Біз сіздерден қоңырау күтеміз. Енді Алия ханым, айтыңызшы, жалпы Қазақта қызды қырық үйден тыйым деген бар, иә? Жалпы осы бір жаңағы сөзді қалай түсініп жүрміз? Жалпы қызды қырық үйден тыйым деген қыз баланы үйде отырғызып қоюма, ешқайда шығармай жаңағы қатал ұстап. Жоқ әлде бұның жалпы түп-төркіні басқа мағына бере ме? Бұның мағынасы басқа деп мен ойлаймын. Өйткені қызға қырық үйден тыю, одан қалса босағада құлдан тыю дейді ғой. Бұл дегеніміз қызды тиіп тастап отырғызып қою емес. Бұл жалпы қыздың тәрбиесімен тек қана сол анасы немесе әкесі ғана емес, бүкіл ауыл болып, бүкіл жұртшылық болып тәрбиелеу деген сөз. Оған бағдар беру деген сөз. Мен солай түсінемін. Ал енді қазіргі кезде жалпы бұл сақталған ба? Қалай ойлайсыз? Енді қазір бұндай жоқ сияқты, иә? Енді 40 үйден тыю деп тұрмақ, иә, қазіргі кезде. Қазір енді ондай әке мен анаға да бағынбай жатқан қыз балаларымыз бар ғой. Бар, әрине, оның бар көп бәрі деп айта алмаймын, бірақ бар. Соған қарағанда бұл мақалдың өзінің өміршеңдігін азайтқан сияқты, жоғалтқан сияқты. Сіз қалай ойлайсыз, Шынаргүл ханым? Жаңа айтып кеттім ғой, қызды қырық үйден тыю кімнен болса да үлгі ал деген сөз ғой. Бізде мен марқұм атам айтып отыратын, үйіңе жаңағы аш жалаңаш қайыршы келсе де бір кесе шайыңды қас қабағыңмен бер деп. Ол қырықтың бірі қыдыр дейді. Бәлкім сенің қыдырың сол жаңа қайыршы адамнан келіп тұрған шығар, сол болып келіп тұрған шығар деп айтатында, сол бір үйіңе келген адамнан болсын, оны осыны қызға көбірек құю керек та. Бізде қазір мысалы өзім қатарлы нелерді, келіндерді, өзім қатарлы замандастарымды көрем, әйел адамдарды. Тіпті қонақты қалай күтуді, қалай қарсы алуды, үйге қонақ келгенде бірден не жасау керек екенін, қалай қарсы алуды біле бермейді. Иә, Шынаргүл ханым, бұл дегеніміз жалпы қыз қонақ деп айтып жатады, иә? Демек, қазіргі кезде қыз қонақ деп төрге отырғызып қойып, оны аялап, жаңағы ол да жаңағы кейін бір үйдің анасы, иә? Болашақ ана жаңағы деп тәрбиелемейтін сияқты. Сол үйдің келіні жаңағыдай, иә, басқа да анасы сол жұмыс істейді, ал қызды аялап тіптен бір басқаша тәрбиеге ауысып кеткен жоқпыз ба?
қыз қонақ деп айтады. Дұрыс ол. Қыз қонақ, жат жұрттық дейді ғой қызды. Бұл деген енді қызға ештеңе істетпейді, төрге отырғызып қойып, отырғызып қойып емес. Бірақ өзің солай түсініп жүрген сияқты қазіргі кезде. Олай емес. Ол қыздың өзіне түсіндіру. Бұл қыздың өзіне түсіндіру деп есептеймін бұл сөзді. Қыздың өзіне сен қонақсың, сен ертең бөтен үйге барасың, сен сол үйдің отын жағасың, сен сол үйдің анасы боласың, сол үйдің келіні боласың деген сияқты. Айтып соны түсіндіру деп мен есептеймін бұл сөзді. Сөздің мағынасының өзі қыз қонақ деген. Қыз әлгі таудай талап бергенше бармақтай бақ бер деп қазақ бата береді қызға. Міне осы да сол жаңа қыз қонақ деген сөзге келеді. Бақ деген ол енді қыздың бақыты ғой. Міне осыны қыздың өзіне түсіндіру деп ойлаймын бұл сөздің мағынасы. Оны отырғызып қою емес. Түсінікті. Бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар сияқты. Тікелей эфирге қоссақ. Саламатсыз ба? Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Жақсы, байланыс жоқ, үзіліп кеткен сияқты деп айтып жатыр. Ал біз хабарымызды одан әрі сюжетпен жалғастырайық. Экранға назар аударыңыздар. Қызды тәрбиелеу, ұлтты тәрбиелеу. Сондықтан қазақ қыз тәрбиесіне қашанда үлкен жауапкершілікпен қараған. Шаштағы шашпау, бастағы үкі бәрі-бәрі қызды ибалыққа жетелеген. Бірақ қазіргі кезде бұл тәрбие қалып бара жатқан секілді. Мүмкін қоғамдық пікірде қызғылығына көңіл толмай жүргендердің көптігіне бір себеп осы болар. Кеш болмай тұрғанда ұлттық тәрбиені негізге ала отырып, бізге дәл қазір қыз тәрбиелеудің жаңаша үлгісі мен тәсілін қалыптастыруымыз керек шығар. Мысалы, ғаламтордың дамыған заманында гаджеттерге ата-ана бақылап отыратын қыздарға арналған арнайы қазақы қосымшаларды енгізуіміз керек шығар. Сіз қалай ойлайсыз көрермен? Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Бүгінгі тақырып қыз бала тәрбиесіне арналып отыр. Енді екеуіңізге жаңағы ортақ сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы қыз тәрбиелеудің жаңаша үлгісін қалай қалыптастырсақ болады? Қалай ойлайсыздар? Сіздің ойыңыз қалай? Соның жаңағы біріктіріп бір жаңағы ой туар мекен. Қыз тәрбиелеудің жаңаша үлгісі ол меніңше қазір қоғамда жаңағы келіндердің мәселесі, жалпы әйел адам отбасын құрғаннан кейін шығады ғой, бұл тәрбие қалай болған, неде бала кезінде қалай тәрбиеленген қыз жалпы күйеуге тиген деп шығады да негізгі мәселелері. Сондықтан жалпы қыз рас жат жұрттық, оның жалпы негізгі өзінің орны сол өзінің жұрты, сол күйеуінің жұрты болып саналады. Біз негіз қайын жұрт деп айтпайды ғой қазақ өзінің күйеуінің жұртын. Қайын жұрт емес, оның өз жұрты сол күйеуінің жұрты болып саналады. От осыны қыздың санасына құйып өсіру керек. Бірақ бір нәрсе бар. Біз қоғамда бүйтіп ойлап кете береміз да, жаңағы қоғамда қарасаң, жаңағы жертва болып жатқан әйелдер көп. Тек қана әйел адамды кінәлей береміз, атасын, қыз ба? Yeah, атасынан, енесінен зиян көреді, қайынынан, қайын сіңілісінен зиян көретін жаңағы келін әйел адамдар бар. Ол неден туындап жатыр қарасаң? Пікірлердің әр алуандығы, бір қайшылықтар, тәрбиенің әртүрлі болуы. Бірақ соны шешетін бірақ нәрсе де, бізде отбасылық құндылық, әркім өзінің шекарасын білу деген нәрсе жоқ. Бізде келін түсті, так сол бәрін жасау керек, ене отыру керек. Бір нәрсе дұрыс емес, бұл қыз баланың тәрбиесі дұрыс емес, үйде дұрыс тәрбие алмаған деген сияқты. Yeah, сондай бәрін жүктеп қою, ол дұрыс емес. Біз кішкентайынан қызды шынымен күйеуге дайындауымыз керек. Жаңағы отбасылық өмірінде ол өз өмірін жақсы сүріп кететіндей, бақытты болып кететіндей, ол сол сенің жұртың, сен оны жамандап, оны жат көрмей, ол сенің жұртың деген нету керек. А бірақ жаңағындай ол ана қоғамды біз оған үйретпеуіміз керек. Келін бе бәрін жасау керек, ене соны тәрбиелеу керек. Қалай ойлайсыздар, енді жалпы қазіргі кезде әкелердің тәрбиесі мүмкін жаңағыдай осал болып тұрған шығар. Жаңағы жұмыста күнделікті, иә, онымен жаңағы сырласпаймыз көбінесе. Жалпы қыз баланың тәрбиесін отбасында әкелер аналарға
жүктеп қойады көбінесе. Қазіргі жағдайға да байланысты жалпы. Бірақ дұрыс емес ол. Әкеде бала қыздың тәрбиесіне ерекше араласу керек. Әке қызымен сырласа білу керек деп ойлаймын мен. Сырласа білу керек, қызын еркелету керек. Жалпы айтыңызшы, қыз баланың тәрбиесінде әкенің рөлі қандай? Әкенің рөлі өте зор. Әке еркелетіп, сырласып, сондай жақсы қарым қатынаста болса әкемен қыз. Ертең ол қыз барған жерінде жолдасына да сондай сый құрмет көрсетеді. Мен сөйтіп ойлаймын. Сондықтан отбасында тек қана ана ғана емес, әке де қызбенен ерекше қарым қатынаста сыйластықта болу керек. Иә, Әлия ханым, бірақ жаңаға айтып жатады, бұрынғы кезде қыз баланың тәрбиесіне тек анасы ғана араласқан. Әкесі таңертең жаңағы шаруамен кетіп, кешке бірақ оралып, жаңа балалар ұйықтап жатқанда келетін деген сияқтылар айтылады. Ал сонда қазіргі бұрынғы тәрбие сонда жақсы болған деп айтып жатамыз. Ал қазір енді бұрынғы кезде әке ол анаға да байланысты. Анасы ғана көріп, анасы біздің кезімізде, мысалы, әкесі таңнан сағат таңғы 5-тен жұмысқа кетіп, түнгі сағат 10-да келгенде бала ұйықтап жатады, ертеңгісін таңертең кетеді. Бірақ сол әкенің орнын анасы жоқтатпаған ғой. Әкесі туралы анасы өте жақсы пікірде болып, балаларына солай құйған құлақтарына. Сондықтан бірде бір жағдай болатын болса, әкең біліп қоймасын, әкеңе айту керек. Әке келе жатыр. Бір жаққа сұранса, әкеңнен сұран, анасы арқылы әкесінен сұранып, сондай бізде, сондай анасы жеткізіп отырған. Сондықтан тәрбие де... Тәрбие де, оның ішінде әкесінің де ролі бар. Ол кезде әкесінің... Ал қазіргі кезде не себепті жаңағы осал болып қалды? Енді біздің жалпы қазақтың қыздары мықты ғой. Қазақ әйелдері өте мықты деп есептейм. Қандай кезде болса да алғы шепте жүреді. Өздеріңіз білесіздер, оны 90-шы жылдарда да әйелдер бас көтеріп, жаңағы саудасын жасап, балық шағасын асырап. Әлия ханым, айтыңызшы, жалпы біз қай жерден жаңағы қателік жібердік? Қай жерден жаңағы бір жіберіп алдық қыз баланың тәрбиесін? Жалпы қазіргі кезде осы қыз баласының тәрбиесіне не жетіспейді? Қандай олқылық бар? Осы жөнінде айтып өтсеңіз? Мен өзім мұғаліммін, ұстазбын, сондықтан мен өзім кейде бір отырып ойланам, сол кезде 90-шы жылдар мен 2000-шы жылдар арасында біз жастарымыз жоғалтып алдық. Өткені заман өте қиын болды, жан бағу керек болды деген сияқты, сол кезде біз сол кездегі балаларға көңіл бөлмедік. Сол кездегі жастарға көңіл бөле алмай қалдық, сондықтан кішкене жоғалтып алған сияқтымыз. Сол кезден бізде кішкене ұлттық құндылықтар, отбасы құндылығы жоғалып кетті деп мен өзім есептеймін. Ал енді қазір мен айтам, қазір жақсы. Қазір өте жақсы, бізде жастарымыз да қандай жақсы. Жалпы сол жаңағы жіберіп алған дүниені қалыптастыру үшін не істеуіміз керек? Қандай жолдары бар, қандай ұсынысыңыз бар? Енді атана, мен атанаға айтар едім балаларды тәрбиесіне. Жалпы қашанда айтамын, мен атана жауапты тәрбиеге, балаларын тәрбиелеуге. Сол атаны қараса екен деймін. Шынаргүл ханым, сізден сұрағым келіп отыр. Жалпы не жетіспейді жаңағы қыз баланың тәрбиесіне қазіргі уақытта? Одан кейін әкенің рөлі қандай қыз баланың тәрбиесінде? Қыз баланың тәрбиесіндегі әкенің рөлі, меніңше, бір нәрсе ғана, ол көбірек махаббатын беру керек. Әкенің махаббатына зәру болып өскен қыз көп адасады. Ол, мысалы, күйге шықпай тұрып та ол алданып қалуы мүмкін деген сияқты. Сырттан жылу іздейді. Трагедиялық нәрселер болуы мүмкін. Ең басты әкенің рөлі махаббатын беру. Мейлі кешкісін жұмыстан 2 сағат қана уақыты болсын, келіп барын берсін, қызымен айналсын, сөйлесін, көңіл бөлсін. Қазір енді планшеттің осы ақпараттың заманы болғаннан кейін әкелер де үйде келіп планшет қарап отыратын заман ғой, немесе телевизор. Жаңағы Аңсала Мұстафаның бір суреті шықты ғой, өте актуалды болды, сол кезде өзекті болды да. Жаңағы мен телевизор болсам ғой деген бір баланың арманы да. Неге десе, себебі
ана телевизорге қарап, әкем телевизорге ғана қарап отырады дейді. Маған қарау шеті деп. Иә, телевизор болсам ғой, вот телевизор сондай бақытты, әкем соған қарап отыр деп. Сондықтан осындай нәрсеге жеткізбеуіміз керек деп ойлаймын. Әкенің жалғыз ролі осы негізі. Әйтпесе енді қызға негізгі ықпал ететінде, тәрбие беретінде, үлгі беретінде ана ол. Қыздың көп жолы болатын нәрсесі әке жағынан, бірақ тәрбиені беретін ана қызға. Енді қараңыздаршы, жалпы осы қазіргі кезде ата-аналар бірінші орынға осы баланың материалдық жағдайын бірінші қойып қойған сияқты, ал тәрбиені одан кейін екінші орынға қойып отыр. Жаңағы осы қыз баланың жаңағы тәрбиесі, иә, барлығы осы өздері алып береді. Жаңағы ұялы телефон болсын, иә, жаңағы соңғы модельде деп айтып жатыр, қатарынан қалмасын деп әдемі киіндіреді, иә, ол киім үлгісіне бір тақырып арнау керек сияқты, оны жаңағы айтпасақ та болады. Сол жөнінде қалай ойлайсыздар? Енді қазіргі кезде осы балалардың материалдық жағына көп көңіл бөлінетіні рас. Өйткені жалпы қазір не көп киім көп, не көп жаңағы мынандай электрондық техникалар көп, уақыт сайын ауысып тұрады олар. Соған байланысты енді бір жағынан да жақсы, мен жастарға қараймын, болашақ қыздарға қараймын, әдемі сондай бір-бірінен қатты ұқсайды, сондай жақсы әдемі киінеді, неменен жаңағы талғаммен қолдарындағы енді жаңағы мынау байланыс құралы ғой, біз ше байланыс құралы. Міне осының барлығын уақытысына келмей ауыстырып жатады. Міне оның бәрі маған қатты ұнайды. Дұрыс, қазіргі заманда өте жақсы маған сондай жарасымды көрінеді. Ал енді тек қадағалау керек сияқты. Тек қана қадағалау керек. Айттым ғой, тағы да ата-ана қадағалау керек, оларға өзінің тәрбиесін беруді ұмытпау керек қой. Рахмет, енді хабарымызды қорытындыласақ, не айтар едіңіздер? Экранның арғы жағында бізді көріп отырған миллиондаған көрермендеріміз бар, иә, дәл осы жаңағыдай қиындықтар бар шығар сол отбасында, мүмкін бес қыз тәрбиелеп отырған отбасы бар шығар, мүмкін жаңағы одан да көп, иә, сол кісілерге не айтар едіңіздер? Жаңа қыз тәрбиесіндегі жаңаша үлгі меніңше ана, жалпы тәрбиедегі рөл, ана да әке де өзін өмір бақи тәрбиелеу керек та. Өзін өзі қалай ұстайды, соны бас қайталайды. Қайталайды оны. Сондықтан аналар, айтқым келеді сіздерге, үйде баланың жанында көп болатын, қалай айтсақ та, ана ғой. Сондықтан аналар, хотя өздеріңіздер жақсы ұстап, тұлғалық жағыңызды дамытып, біліміңізді кеңейтіп, мысалы телефонмен жұмыс істейтін болсаңыз, мен сияқты телефонды тығылып қарап деген сияқты, что сіз де қарайсыз, мен де қараймын деген сияқты балада ондай ой қалыптаспас үшін қалыптасады, иә, міндетті түрде. Сондықтан үлгі болу керек, ісіңмен ғана тәрбиелеу керек деп ойлаймын қазіргі балаларды. Өте дұрыс айтасыз, Шынаргүл ханым. Әлия ханым, енді жаңа айтып жатырсыз ғой, көп балалы отбасылар да бар, бес қыз тәрбиелеп жатқан, одан да көп тәрбиелеп жатқан отбасылар бар. Мен айтар едім, қыз деген өте жақсы, өте әдемі сондай перзент қой, өмірдің жалғасы. Сондықтан мен ойлаймын, біздің қыздарымыз тәрбиелі болады деп. Әрине қоғам болғасын әртүрлі жағдайлар болып жатады, бірақ бәрі бірдей емес. Сондықтан мен аналарға айтар едім, қыз жақсы көріңіздер балаларды. Әкеге де айтар едім, балаларыңызды жақсы көріңіздер, уақыттарыңыз болып жатса бірге балалармен бірге өткізіңіздер дегім келеді. Рахмет, бүгін келіп осындай әдемі әсерлі әңгіме айтқандарыңызға алғыс білдіреміз. Уақыт бөліп келгендеріңізге тағы бір мәрте алғыс айтамыз. Расымен де, қымбатты көрермендер, қыз бала болсын, жалпы балаларыңызға ең басты жаңағы ең жақсы тәрбие беретін тек қана ата-анасы болып табылады. Сондықтан балаларыңызға мұқият болыңыздар дегіміз келеді. Осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен сіздерге алдағы демалыс күндеріңізге тек сәттілік тілеймін. Келер аптада жолыққанша аман сау болыңыздар. Аминь.